И знаете, қалай популярный болсам болады, қалай аудитория жинасам болады, қалай танымал болсам болады деген адам, например, да, деп отырған адам не ойлайды? Вот, статистикалары мықты, ана бір колобокқа тиісінші, статистикасы мықты, ана бір ханымға тиісін, ана бір блогерге тиісін, анаған тиісін деп отырады да, и солай әркімге тиісіп отырады да, и күтеді, кім ответная реакция береді деген сияқты. Конечно, рано или поздно ол адам бірін демейді, екін демейді, үшін демейді, потом по-любому ол адам уже шығады сөйлеп. И вот она вот своего рода такой провокатор, которая атакует первая и ждет ответной реакции с целью того, чтобы стать популярнее за счет вот этих людей, которые поддаются провокации. Но это лично мое мнение. Себя уважающий емші, который лечит адамдарды, никогда так себя вести не будет. Любому дураку понятно, что если вы почитаете сейчас, вот здесь вот я оставлю аккаунт, скрин, посмотрите, Ұлы Дала ханымы деген өзіне сондай ат қойып қойыпты, да? Подписала себя таким образом. И что это означает? Мне қалай оны смотрим, она хочет просто быть популярной. Она хочет быть популярной личностью, популярной емші, популярной сынақшы. Ну, как она это делает? Она егерде шынымен де адамдарды емдеп, халыққа көмек жасап, солай жасаса, популярный болса, это супер, мега классно. Но егер де сен сондай атақты блогерлерге сын келтіріп, тиісіп, сөзбен өзің бірінші атака жасап, популярный болғың келсе, но я думаю, что это просто дно. Это самое дно. Это самое ужасное, потому что өзінің сондай бір емшілік қасиетіне бір қыр келтіріп отырған адам деп ойлаймын енді. Поэтому я не знаю, это просто кошмар, что творится, сидеть вот так вот халықтың алдында, грызться вместе с қай жерде көрдіңіздер емші отырып алып стримда халықты қарғап, ол жазған сөздері ұнамаса, блог деген дүние бар, блогқа салып тастап отыра берсе болады. Зачем ол пікірлерді оқып, потом қарғап, зачем вот это вот халыққа қарғыс жіберіп отырып, теріс бата беріп отырып? Между прочим, әрбір теріс берілген батаң үшін сен ол дүниеде жауап бересің. Және де әрбір айтылған осындай бір жаман өзінің бірінші осылай бастап негативный отзывтарың үшін біреуге емшілік қасиетіне сен қазір өзің бір сондай сын келтіріп жатқан сияқтысың деп ойламайсыз ба? Не деген тупизм, капец, кошмар просто. Еще басқа қасиет аруақпен қасиет ұстап отырған адамға барып тиісу, это просто ужас. Емшісіз ғой, білмейсіз ба? Ешқашанда емшілік қасиеті бір адамға тиісуге болмайды деген сияқты. Білмейсіз ба ондай дүниенің бар екенін? Ұлы Дала ханымы деп қойыпты өзін. Халықтың алдында халықтың адамымын, халықтың емшісімін деп қойыпты. Бірақ почему-то өз халқының ішінен шыққан атақты тұлғаларға не үшін тиіседі? Өз халқының ішінен шыққан қазақтың қыздарына не үшін сын айтып, аузына келгенін ұмытып отыр, мен түсінбеймін. Не үшін? Әрине, статистика көтеру үшін. Еще жаңа бір несін көріп қойдым. Блогермін ғой, мен блогермін ғой, білмейсің ба деп. Психологтың болуы керек жоқ деп ойлаймын, чтобы түсіну үшін, бұл адам үшін мен жаңа айтқандай, таза блогер болу үшін, танымал болу үшін, осындай черный хайп арқылы, осылай біреуге тиісу арқылы, солай аудитория жинап, еще салып қойыпты сразу батаға беретін садақаларыңызды ол жаққа жібересіздер деп. Осындай халыққа жаман негатив қарғыс айтып отырған, және де басқа адамдарға тиісіп провокация шақырып отырған негативке толы іші тар адам сізге ақша үшін, сондай адамнан сіздер не үшін ақшаға бата сатып алып отырсыңдар? Сендер ол адам сендерге батаны ақшаға сатып алған адамдарға сендер батаны шын ниетпен, таза жүрекпен береді деп ойлап отырсыңдар ма? Шынымен де ондай адам шын ниетпен бата бере алады ма? Ондай адам шын ниетпен бата бере алмайды деп ойлаймын. Ол ауызбен айтқан батасы ол бата емес деп ойлаймын. Мен ол ондай негативқа толы, іші тар, іші прям осындай ужасно уға толыған адам ондай шын ниетпен бата бере алады деген ойда емеспін. Ол сендерге бата емес, ол сендерге қарғыс сатып атқан сияқты менің ойымша. Извините, это мое личное мнение. Мне просто тошно. Және де шынымен де халығына, өз қазақ халқына солай шынымен де жаны ашыса, онда теріс бата бермесін. Стримға кіріп алып, теріс батасын беріп,
қарғысын шашып, уын шашып олай отырмасын. Негатив айтса айтсын, но зачем халықты отырып қарғап, аузына келгені оттап, еще и как будто все обязаны. Зачем она вот это вот делает? Я честно не понимаю. Это тупо. Еще вот я бы сидела молча, но меня просто сейчас завело то, что именно ол әйел басқа емдеп жүрген бір сондай бір адамға тиісіп бастаған, да? Зачем? Это просто вот черный хайп у нее. Простите, тілімді кесіңдерсен, но это черный хайп. Ырысбаладың бүкіл адамымызға тиісіп, бәрімізді бетімізден алып айқай шығаруына қарағанда, балағаттап айтпай жатқан сөз жоқ қой мына кісінің. Соған қарағанда уже сенімді адамы болып тұр ғой жоғары жақта. Значит, қайырымдылықтың бүкіл қайырымдылық қорды тексеру үстінде крышалар отыр. Бүкіл сонда халықтан ақша жинап, сол өздерін бір-бірін ауыз бастырғы болып тұр ғой. Көрдіңіз бе? Поэтому сіздердің оларға тістеріңіз батпай тұрған. Егер шынымен тістеріңіз бататын болса, ол ана өткенде перизат бірдеңе деген әйелді қызды ұстаған шешесі екеуін қосып қойып, оны ұстаған себебі бұрынғы Назарбаевтың адамдары көрді ме кришасы. Мынаның кришасы осы мына Тоқаевтың адамдары, значит. Поэтому мен жаста скринде жазған сообщениені оқып отырмын да. Сонда осы Бағдагүл ханымға ұлы дала ханымына сонда өз-өзімен отырып алып, әркімге тиісіп, как называется, орысша айтатын болсам, в каждую бочку затычку дейді ғой, сондай болуға ей как бы позволено, да, а маған шығып өз ойымды айтуға нельзя деген сияқты ғой. Мен де өз ойымды айтамын, онда егер де ол солай өзіне позволяет пользоваться тем, что ол адамдарды сынықшы болып жұмыс жасайтынына солай, если она этим пользуется, своим вот этим вот, қалай айтсам болады, даром деймін ба, или своей вот этой работой, да, мақтанып солай тиісуге позволяет себе, и этим же прикрывается потом, то онда мен де халықтың ішінен шыққан, мен де халықпын, мен халықтың санына кіремін, мен де өз ойымды айтуға құқылымын деген сияқты ғой. Және де менің қазіргі көріп отырғаным ол чисто вот хайп. Она просто хайпует, чтобы собрать себе клиентскую базу со всех. Егер де шынымен де халыққа жаныңыз ашитын болса, өзіңіздің бір қолыңыздағы, өзіңізге қонған сон бір қасиетті сыйлап, ешкімге бірінші конфликттерге кірмей, негативке жол бермей, өз-өзіңізбен жұмысыңызды жасап, келген клиенттеріңізге сынықшы болып, сынықшы бір қызметін жасап отырған адам болсаңыз, енді ештеңе деп айтпайтын еді. Қасиетіңізге ешқандай сын айтып жатқан жоқпын, просто вот сіздің іс-әрекетіңіз қазіргі таңда мен қанша вот наблюдаю, мен не көріп отырмын. Өзінің халық қазағынан шыққан қыздарды, жігіттерді ластау, балағаттау, солар арқылы көтерілу, еще сразу сол моментті пайдаланып, статистиканы жоғарылатқанын пайдаланып, сразу өзінің реквизиттерін қойып қою, бата үшін садақаңызды осы жаққа бересіз деген сияқты. Қаншалықты бұл дұрыс деп ойлаймын, да? Қаншалықты бұл дұрыс? Жауап бересіз ба? Жауап бере алмайсыз ба? Жауап бере алмайтын сияқтысыз. Мына оқыңыздаршы, қосаяқтан шыққандар адамдарға сөйлеуге жол жоқ деген не бар ма? Қағида ма? Қалай? Запрет бар ма? Қосаяқтан шыққандар не тілдері жоқ па, ауыздары жоқ па, пікірлері ойы жоқ па? Не сонда? Қосаяқтан шықты деп, что вы этим хотите сказать мне? Да, мен қосаяқтан шықтым, и что? Я этим горжусь. И что? Не боптар, қосаяқтан шықтым, шүкір. Сол қосаяққа жетпеген қаншама адам бар. Например, жаңағына сендердің өтірік типа емші сынықшы, который сидит и говорит, аузына келгенін оттап. Қосаяққа жете алмай отқан жоқ па, например, сол жұлдыз болып популярный болып сөйлеп отқан адам емес па сол, например. И что? Көздеріңізді ашыңыздар. Нормальный халықтың қамын ойлайтын емші ешқашанда олар халықты отырып алып қарғамайды. Халықтың ішінен шыққан қазақтың қыздарын олай балағаттап, олай не істеп, негатив шашып, у шашып, көреалмашылық көрсетіп, олай жасамайды ешқашанда. Шынымен қасиеті бар адам, емшілік қасиеті бар адам ешқашанда жаңағындай осындай низкий дүниелерге жол бермейді. Ешқашанда, өйткені мен енді 15 жыл болды, 14-15 жыл примерно, плюс-минус осы уақыттың несіне жақындап қалды, как я каждый год на протяжении 15 лет почти я езжу по святым местам. Да, балам? Я езжу по святым местам, мен Арыстан бабтың басына жыл сайын барып түнеп шығамын, например, да? И көптеген андай қасиеті бар адамдарды көрдім. И ешқашанда қасиеті бар адам отырып алып халықтың алдында аузына келген оттап, әрбір
просто пікір жазған адамды қарғап отырмайды. Сіз жұлдыз болғыңыз келді, жұлдыз болып жатырсыз осындай негатив арқылы, бірақ сол жұлдыз болып жатқаныңызды сіз көтере алмай халықты қарғап отырсыз. Ұят-ай, дайын болып келмейсіз ба хотя бы?